Тарихи оқиғаларды басынан өткізіп, елімізбен бірге өсіп, өркендеу мен жаңаруда бастан кешіп келе жатқан Жамбыл елі облыс болып құрылған 1939 жылдан бастап өзінің даму жолына түсті. Келер 1940 жылы ашылу тарихы сонау 1898 жылы Әулиеата қаласында қоғамдық кітапхана болып ашылып, кітап қорында 460 дана кітап, 4 газет, ол журнал бар кітапхана облыстық кітапхана статусына ие болды. 1965 жылы кітапханаға қазақтың тұңғыш ағартушы ғалымы Шоқан Шыңғысұлы Уәлихановтың есімі берілген. Ал 1970 жылы Шоқан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы Тараз қаласы орталығындағы атаңызға айналған жауынгер Ыбырайым Сүлейменов атындағы көшеде арнайы соғылған ғимаратқа көшірілді. Бүгінгі таңда қазыналы Жамбыл өңірінің рухани орталығы Шоқан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы 250 мыңнан астам кітап қоры, 12 мыңға жуық оқырманы бар. Жылына 300-ден аса көпшілік мәдени іс-шара ұйымдастырып, заманауи кітапхананың концептуалды моделін құру, кітапхана қызметіндегі қолданылатын әлеуметтік технология жүйесінің әлеуметтік серіктестік, public relations, fundraising бағыттарындағы жұмыстарды тиімділігін арттыру, қызмет көрсетудің дәстүрлі түрлерімен қатар электронды ақпараттық қызмет аясын кеңейту мақсатында өз қызметін іске асыруда. Кітапхана Жамбыл облыстық мемлекеттік кітапханаларының бірегей статистикалық базасы. Барлық статистикалық мәліметтер Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық және ұлттық кітапханалары, Жамбыл облыстық мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы, облыстық статистика басқармасына тапсырылады. Шоқан Уәлиханов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында ашылған бродкастинг залы, коворкинг орталығы мен релакс аймағы, ашық кітапхана адалдық алаңы. Бүгінгі таңда жергілікті тұрғындар, әсіресе жастардың уақыттарын тиімді өткізу бағытындағы сүйікті орындарына айналған. Кітапханадағы цифрландырылған ақпараттық орталық өз жұмысын жүргізуде. Мекеменің заманауи көпфункционалды концептуалды моделін құрудың негізгі болып айқындалатын бағыттарының бірі келешек ұрпаққа жеткізу мақсатында құжаттандырылған білімдер жиынтығының сақталуын қамтамасыз етуге негізделген кітапхананың мемориалды функциясын атқару. Осы орайда кітапхана қасиетін жоймаған күндік кітаптарды цифрланду жобасы енгізіліп, аталмыш жоба аясында кітап қорындағы 9249 дана құнды және сирек кітаптардың сақталуын қамтамасыз ету мақсатында 6100-ден аса басылым цифрландырылды. Сонымен қатар 1949 жылға дейін цифрландырылған 215 сирек кітаптың электронды нұсқалары Қазақстандық ұлттық электронды кітапхананың қорына жіберілді. Сонымен бірге, кітапхананың веб-сайтындағы арнайы оқу бөлімінде әдеби әлем айдары жергілікті ақын жазушылардың шығармалары мен 1949 жылға дейін жарық көрген басылымдардың 305 данасы енгізілген. Кітапхана жергілікті ақын жазушылар мен авторлық келісім шарт жасасу арқылы олардың шығармаларын цифрландырып, 57 жергілікті ақын жазушының 138 кітабының электронды нұсқалары кітапхана сайтында орналастырылды. Кітапхана қызметкерлері Жамбыл облысы адамдар, оқиғалар, фактілер жобасы аясында да жүйелі түрде жұмыс жүргізуде. Түрлі бағыттағы жергілікті мерзімді басылымдар беттерінде жарық көрген мақалалардың электронды көшірмелері бүгінгі таңда барлығы 1680 мақала өңірлік толық мәтінді электронды дерекқорға жинақталып, аталмыш дерекқорда кітапхана сайтында орналастырылған. Тарихы терең, еңбегі ерен өлкелік басылымдар жобасын жүзеге асыру жұмыстары аясында 170.045 дана мерзімді басылымдар цифрланды. Кітапхананың мәдени көпшілік жұмысына тоқталатын болсақ, 2020 жылы әлеуметтік желілерде кітапхана 300-ден аса жариялым, 188 түрлі бағыттағы ақпараттық мәдени көпшілік іс-шаралар ұйымдастырды. Онлайн форматтағы жұмыстар 800 мыңға жуық оқырманды қамтыды. 2021 жылы кітапханада 265 іс-шара ұйымдастырылды. Оның 135-і офлайн, ал 130-і онлайн форматта өткен іс-шаралар 2 миллион қаралыммен қамтылды. Ал үстіміздегі жылдың басынан бері түрлі бағыттар мен форматта 55 іс-шара ұйымдастырылып, әлеуметтік желілерде 1561 материал жарияланып, 250 мыңнан аса оқырманды қамтыды. Өңір деңгейінде Шоқан Уәлиханов атындағы Жамбыл облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы жыл сайын облыс, қала, аудан мен ауыл кітапханашылары үшін дәстүрлі облыстық семинар тренинг, форсайт сессия, воркшоп, кластер, ақпараттық хостинг, вебинар форматындағы өтетін кәсіби оқулар ұйымдастырып, кітапхана ісін дамытудағы кітапханашылардың жаңашылдық бастамасы мен кәсіби дамуын ынталандыру, мамандық беделі мен әлеуметтік мәнін көтеру, шығармашылық қызметін ынталандыру арқылы кадрлық әлеует саласын дамыту және кәсіби біліктілігін қалыптастыру, кітап қорларын веб кеңістікке алға жылжыту, халқымыздың мәдени мұрасын сақтауға және оған өңір тұрғындарын, әсіресе жастарды баулу және қоғам мүшелерінің ақпараттық мәдениет пен сауаттылығының көтерілуіне атсалысуға
дағдыландыру мақсатын көздейді.